Армыстар, эфирде жаңалықтар уақыты, студияда Қуаныш Асанқызы. Ақтөбе облысында тағы да жан түршігерлік көлік апат тіркелді. Самара Шымкент тасжолының бойында Ман және Тойота Ипсум маркалы көліктері соқтығысып, салдарынан 6 адам қаза тапты. Барлығы да соңға талған темір тұлпар салонында болған. Оның бірі жүргізуші болса, екеуі ересек, ал қалған үшеуі мектеп оқушылары. Жергілікті полиция қызметінің басқарма бастығы Айдос Құлжановтың айтуынша, балалар көрші өңірлердің біріне футболдан өтетін жарысқа бара жатқан. Алдын ала мәлімет бойынша қайтыс болғандардың барлығы Әйтеке би ауданынан жолға шыққан. Қазір осы оқиғаға орай тергеу амалдары жүріп жатыр. Қазір уақытта алдын ала тергеу жұмыстары жүргізілуде. Осы алдын ала мәліметтерге байланысты көлікте балалардың қасында ата-аналары болған және де олар басқа облысқа футболдан өтетін жарысқа бара жатқан. Бәрі Әйтеке би ауданы Қарашатау ауылының балдары. Қазіргі таңда бұл балалар жеке қайырымдылық қоры ұйымдастырған футбол турниріне сапарға шыққан. Ескертетін мәселе ата-аналар балаларды біздің тізімде жоспарға енбеген шараларға қатысудан бас тартуларын сұраймыз. Мас күйде көлік тізгіндеген жедел жәрдем жүргізушісі 7 жылға жүргізуші куәлігінен айырылды. Оқиға Қызылорда облысында Самара Шымкент тасжолында тіркелді. Құжаттарды тексеру кезінде өзін-өзі ұстауы күдікті көрінген соң полицейлер жүргізушіні медициналық тексерістен өткізген. Нәтижесінде оның масан күйде болғанын анықталды. Айта кетейік, өңірде 6-8 тамыз аралығында қауіпсіз жол акциясы өтіп жатыр. Полицейлер жүргізушілерді мұқият болуға шақырады. Кейінгі 3,5 жылда сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет жол құрылысы саласында 65 жемқорлық құқық бұзушылықты анықтады. Олар бойынша мемлекетке шамамен 9 миллиард теңге залал келтірілді. Бұл жайында агенттіктің ресми өкілі Данияр Бегайдаров брифингте мәлімдеді. Қазір жол саласындағы сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне сыртқы талдау жүріп жатыр. Мамандар ағымдағы автожол құрылысына мониторинг жүргізуде. Ел бойынша 217 учаске қамтылған. Агенттіктің ерекше бақылауында 12 ауқымды жоба бар. Олардың әрқайсына жергілікті жерлерде жұмысты үйлестіретін жауапты тұлғалар бекітілген. Мәселен, мониторинг нәтижесінде Батыс Қазақстан облысындағы Барбастау Ақжайық Индер автожолын салу кезінде бұзушылықтар анықталып отыр. Талдау барысында бірқатар бұзушылықтар анықталды. Бүгінгі күні қажетсіз қайталама жұмыстарды күтпеген шығыстарды, оның ішінде сметалық пайданы қосу есебінен сметаны асыра бағалануға байланысты жүйелі жемқорлық тәуекелдері 15 өңірде белгіленді. Және ол шамамен 6-9 миллиард теңгені құрады. Қуандық Бишімбаевтың туыстарын алдаған Елорда тұрғынына қатысты тергеу аяқталды. Есеріңізде болса, әккі әйел сотталушы Бишімбаевтың үкімін жеңілдетуге ықпалымды тигіземін деп алдап, өз қызметі үшін ірі көлемде пара сұраған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің ресми өкілі Данияр Бегайдаровтың айтуынша, күдікті аса ірі көлемде алаяқтық қылмысқа оқталды деп айыпталуы мүмкін. То есть за владение 100 миллионами тенге. Яғни Бишімбаевтың үкімін жеңілдетуге көмектесемін деп алдап 100 миллион тенгені қалтасына басқысы келген үшін күдікке алынды. Күдіктінің бұл әрекеті ірі көлемде пара беруге арыңдату деп танылды. Оның басқа да қитұрқы әрекеттері толық тексеріледі. Қазір әккі әйел күзет бақылауында. Оның ісімен мамандар танысып жатыр. Әскерилендірілген темір жол күзеті серіктестігінің бас директоры мен оның орынбасары және бас менеджерге қатысты сот үкімі заңды күшіне енді. Айта кету керек, Астана қаласының қылмыстық істер жөніндегі ауданаралық соты бұл тұлғаларды аса ірі көлемде қаржы жымқырған үшін айыпты деп таныған. Нақтырақ айтқанда, олар темір жол станциялары үшін бейнебақылау жабдықтарын сатып алу және монтаждау бойынша ауыз жаласқан компаниялармен шарттар жасасу арқылы 159 миллион теңгеден астам қаражатты ұрлаған. Алайда станцияларға тиісті жабдықтар толық жеткізілмеген және дені техникалық сипаттамаларға сәйкес келмей шыққан. Енді сот үкіміне сай олар 7 жылдан 8 жылға дейін әртүрлі мерзімге жазаларын өтейтін болады. Тағы келтірілген шығынды қайта қалпына келтіру жүктелді. Бұған қоса айыпталған тұлғалар өмір бойына мемлекеттік қызметте жұмыс істеу құқығынан айырылды.
2023 жылдың басынан бері еліміздің білім беру саласында жемқорлыққа қатысты 247 қылмыстық іс тіркелді. Салдарынан мемлекетке 15,5 миллиард теңге шығын келтірілді. Бұл жайында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің ресми өкілі Данияр Бегайдаров брифингте баяндады. Ірі көлемде қаржы жымқыру әрекеттері Жетісу, Түркістан, Қызылорда, Алматы, Ақтөбе облыстары мен Алматы қаласында анықталып, кінәлі деп танылған. 154 адам жазаға тартылды. Оның ішінде 86 бухгалтер, 17 мектепке дейінгі мекеме басшысы, 13 мектеп және колледж директорлары, 4 білім бөлімінің басшысы сотталды. Ал қазір білім беру саласындағы жемқорлық деректеріне қатысты 195 бухгалтер, 26 мектеп және колледж директоры, 21 балабақша басшысы, сондай-ақ 17 білім бөлімінің басшысы мен 17 кәсіпкер күдікті деп танылып тергеу жүріп жатыр. Бюджеттік өтінімдерді қалыптастыру процестерін автоматтандырудың, бұзушылықтардың алдын алу тетіктерінің және бухгалтерлік есептік ақпараттық жүйелері және мемлекеттік дерекқорлардың интеграциялық байланыстарының болмауы бюджет қаражаттың жымқыруға көптеген фактілеріне себеп болады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет білім беру саласындағы жүйелі жемқорлық фактілерінің жолын кесу бойынша жұмыс жалғастыруда. Алматы мен Атырау қалаларындағы бейне камераларға адамның бет әлпетін тану жүйесі енгізіліп жатыр. Бұл туралы бас прокурор Берік Асылов әлеуметтік желісіндегі парақшасында хабарлады. Оның айтуынша, бас прокуратура сот төрелігінен жасырынған адамдарды іздестіру шараларын күшейтті. Биыл прокурорлар халық көп шоғырланатын жерлердегі бейне бақылау камераларына мониторинг жасап, 53 қашқынды ұстады. Қазір бұл жұмысқа жасанды интеллект қосылды. Мемлекет басшысының жасанды интеллекттің жедел дамуын қамтамасыз ету туралы тапсырмасын орындау жұмыстары жалғасуда. Ағымдағы жылдың тамыз айынан бастап, бас прокуратура Алматы мен Атырауда қашқын қылмыскерлерді, борышкерлерді және хабар ошарсыз кеткендерді автоматты түрде тану бойынша жасанды интеллект элементтерімен 60 мың бейне бақылау камерасына өзінің іздестіру IT әзірлемесін қосты. Бейне аналитика жүйесі бұл бақылау камераларымен жасанды интеллекттің бейне ағындарындағы компьютерлік көру алгоритмдерін қолданатын интеграцияланған компонент. Бейне камераларға жасанды интеллект орнатылғалы бері тергеуден жасырынған екі күдікті мен жоғалған екі адам танылды. Ақылды жүйе жас пен сырт келбеттің өзгеруіне қарамастан адамдарды тез тауып, іздеу шараларын едәуір жеңілдетеді. Осыған байланысты прокурорларға озық бағдарламаны барлық өңірде енгізу тапсырылды. Қазір 9000-нан астам адам іздестіріліп жатыр. Оның ішінде 2200-і қылмыскер, тағы 2000-і із-түзсіз жоғалғандар, қалғаны салығы мен қарызын өтеуден жалтарып жүрген борышкерлер мен күдіктілер. Қыркүйектен бастап азаматтардың атынан заңсыз алынған несиелер шегеріле бастайды. Алайда бұл тек ерікті түрде кредит алудан бас тартқан тұрғындарға ғана қатысты. Осылайша құзырлы органдар отандастарымызды алаяқтың құрбаны болудан құтқарамыз дейді. Жаңа бастама қаншалықты тиімді, алаяқтың жолын кесуге көмектесе ме? Бекзат Аманов жауап іздеді. Бұл бірер күн бұрын ғана болған арнайы операцияның жедел түсірілімі. Құзырлы органдар алаяқтық жолмен азаматтардың атына несие рәсімдеген азаматтардың ізіне түсіп, 9 қылмыстық іс ашты. Күдікті банк қосымшасы арқылы өзгелердің атынан 7 миллион теңге алған. Күдікті адам қала аумағында жолаушылар тасымалдап жүріп, масаң күйде жәбірленуші отырған. Сол уақытта жәбірленуші масаң күйін пайдаланып, ұялы телефонын алып, сол ұялы телефон арқылы ірі көлемде кредит алаяқтар көбінесе банк қызметкері ретінде қала тұрғындарына ұялы телефон соғып, төрт цифрларын сұрап, ұялы телефонға келген смс арқылы келген төрт цифрларын біліп, сол арқылы аттарына несие ресімдеп отыр. Бұл ұста алаяқтық қылмыстың ең жеңіл түрі десек те болады. Себебі қазір қаскөйлердің қауқары қатты. Сізді миллиондаған қарызға батыру үшін рұқсатыңыз да керек емес. Себебі қажетті деректерді алаяқтар оңай тауып алып отыр. Алайда құзырлы органдар енді мұндай алаяқтыққа жол бермес үшін тұрғындарға кредиттен ерікті түрде бас тарту мүмкіндігін ұсынды. Жауаптылар ЕГОФ арқылы өзіңізді несиеден 6 айға шектеу қойсаңыз, сіздің сыртыңыздан ешкім несие рәсімдей алмайды деп сендіреді. 7 айдың ішінде бұл мүмкіндікті 400 мың адам пайдаланды. Енді қыркүйектен бастап осы азаматтардың атына заңсыз алынған кредиттер шегеріле бастайды. Өзіңізді несиеден тыю үшін көп нәрсе керек емес. Өтінішті қарапайым ЕГОФтың мобильді қосымшасы арқылы тастауға болады. Ол үшін алдымен мобильді қосымшаға тіркеліп, кейін қызметтер бөліміне өтесіз. Содан кейін салықтар және қаржы бөліміне кірсеңіз, 6 ай мерзімге банктік несиелерді, микрокредиттерді алудан ерікті түрде бас тарту тетігі тұрады. Соның ішінен өтініш
жолдай аласыз. Және осылайша өзіңізді 6 ай мерзімге кредит алудан шектей аласыз. Алайда бұл азаматтарды алаяқтардан толық қорғамайды. Тұрғынның жеке дерегі мен биометриясын тапқан хакер үшін электрондық цифрлық қолтаңба кілтті қайта жасау түкке тұрмайды. Тиісінше қаскөйлер сіздің атыңыздан өтінішті бұзып, несие рәсімдеу өбек мүмкін. Сарапшы Нұржан Темірғалиұлы осылай дейді. Оның айтуынша қылмыс көбейгенімен көп ашылмайды, себебі бұл іске банк мүдделі емес. Алаяқ хакерлерге сіздің электрондық цифрлық қолтаңба кілтіңізді істеу қиын емес. Сол үшін бұл бастамада мәселені толық шешеді деп ойламаймын. Банктегі қауіпсіздік қызметі полицейлерге барлық деректі бермейді. Тергеушілерден де белсенділікті байқау қиын. Себебі бізде банк лобби бар. Мәжіліс жандағы жұмыс тобында болғанда түрлі қоңыраулар түсіп, қысым болды. Депутаттардың өзі еркін жұмыс істеуге мүмкіндік бермейтінін ашық айтты. Заң жобасына көптеген түзетулер енгізуге тура келді. Сарапшылардың пікірінше алаяқтардың ізіне түсу түсінушінің емес банктің машақаты болуы керек. Заң соны талап етсе, қаржы ұйымдары қауіпсіздікті күшейте бастайды. Алайда қазір бұл оларға тиімсіз. Мәселенің тамырымен күресу ешкімге тиімді емес. Банк тұтынушыға сілтейді. Несие сенің атыңа рәсімделді. Бұл сенің мәселең. Толық өтеу керек. Қазірде түрлі шара қабылданып жатыр. Бірақ бұл жеткіліксіз. Істі жеделдетпесек, құрбандар көбейе береді. Соңғы уақытта алаяқтар күшті құрылымдардың атын жамылып алдауды бастады. Жыл сайын миллиардтаған қаржы күлге айналып жоқ болады. Ұрланған теңгелердің кімге қайда кетіп жатқаны белгісіз. Азаматтар амалсыз бөгде біреудің несиесін өтеуге мәжбүр. Ал ерікті түрде несиеден бас тарту алаяқтан қорғанудың бір жолы ғана. Бекзат Аманов, Мадияр Қындыбаев, 24 кейзет. Азаматтарды биометрия арқылы тану талаптары қатаң және ол алдағы уақытта тағы күшейтіледі. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің өкілдері осылай дейді. Олар азаматтардың ЭЦХ кілтін қайта жасау мүмкін деген сөзбен келіспейді. Оның үстіне банктерге жауапкершілікті де күшейтіп жатырғанын хабарлады. Атап айтсақ, осы айдың 20-сынан бастап жаңа заң күшіне енеді. Тұрғындар өз несиесінің заңсыз рәсімделгенін сотпен дәлелдей алса, оны төлеуге міндеттелмейді. Яғни банк өзі берген кредитке өзі жауапкершілік алады. Алаяқтықпен алынған қарыздар бойынша сот шешімі бар болатын болса, банктер бұндай қарыздар бойынша мүлдем талап қоя алмайды ол кредиттерді төлеу бойынша, және де ол кредиттерді мүлдем есептен шығару қажет болады. Бұған дейінгі істерге қатысы бар, яғни бұл императивті норма болғаннан кейін ол осы яғни күшіне енген күннен бастап, егер сот шешімдері бар болатын болса, сол күннен бастап шешімдер бойынша, яғни банктер сол кредиттерді жояды. Елде майнингпен және криптовалюта айналымымен заңсыз айналысқандар ұсталды. Қаржылық мониторинг агенттігінің арнайы бөлімі әшкерелеген 18 қылмыс салдарынан келген шығын көлемі 36 миллиард теңгеден асады. Ақпараттық жүйемен бұлтты бухгалтерия қызметіне бөлінген қаржыны жымқыру бойынша тағы 3 қылмыс анықталды. Сот кінәлі тұлғаларға тиісті үкімін шығарды. Олардың ішінде шетелдіктер де бар. Жыл басынан бері елімізде 15 мыңға жуық адамға жалақы төленбеген. 259 кәсіпорынның өз жұмыскерлері алдындағы берешегі 3,13 миллиард теңге болды. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі хабарлады. Қабылданған тиісті шаралардың нәтижесінде қазір 13 мыңнан астам адамның құқығы қорғалып, еңбек ақысы төленді. Ал ұйым басшыларына 35 миллион теңге айыппұл салынған. Биыл мемлекеттік еңбек инспекторлары түрлі кәсіпорындарға 4 мыңнан астам тексеру жүргізді. Оның барысында 7 мыңға жуық заң бұзушылық анықталған. Маңғыстаулық прокурорлар заңсыз діни пансионаттардың қызметін тоқтатты. Оларға 11 әкімшілік хаттама толтырылып, 1,13 миллион теңге айыппұл салынды. Ол жерден тәрбиеленушілердің діни әдебиеттерді пайдаланғаны, басқа да заңбұзушылық фактілері анықталған. Бұл туралы Маңғыстау облысының прокуратурасы мәлім етті. Мамандардың айтуынша, 5 пансионаттың екеуі мұнайлы, қалған үшеуі Жаңаөзен қаласы мен Қарақия, Түпқараған аудандарында орналасқан. Қазіргі уақытта пансионаттардың тіркеу күші жойылып, қызметтері түбегейлі тоқтатылды. Бурабай ұлттық паркінде жаңадан 55 шақырым минералды жолақ тартылып, бұрын салынған 5500 шақырым жолаққа күтім жасалды. Осылайша мұнда орман өртіне қарсы шаралар күшейтілді. Бұл туралы ұлттық табиғи парктің баспасөз қызметі мәлімдеді. Жалпы жаз басталған түлі төтенше жағдайға даярлықты арттыру мақсатында саябақта азаматтық қорғау бөлімшелерімен бірлескен 6 профилактикалық оқу-жаттығу өткізілген. Мұндағы өрт сөндіру станциясының паркі жыл сайын арнайы техникамен толып отырады. Айта кету керек,
Жәнібек саябағы аумағында 45 пикник аймағы бар. Оның 30-дан астамы от жағуға арналған арнайы ошақпен жабдықталған. Орманшылар демалушыларға аса сақ болу қажеттігін ескертеді. Елімізде арнайы операциялар күштерін дайындауға басымдық беріледі. Биыл 2000-нан астам жауынгерлік тактикалық және атыс оқу жаттығулары өткізілді. Әсіресе дағдар жағдайындағы іс-қимылдарға дайындық пысықталды. Сондай-ақ алғаш рет облыс әкімдері мен олардың орынбасарларының жиын өткізілді. Қазақстан қарулы күштері Әзербайжан, Қырғызстан, Тәжікстан және Өзбекстанның әскери контингенттері мен ауқымды халықаралық бірлесті 2024 оқу жаттығуына қатысты. Жыл соңына дейін тренажерлер жеткізу және полигон жабдықтарын жөндеу жоспарланып отыр. Сол арқылы жылына 300 миллион теңгеге дейін үнемделмекші. Халықаралық және бітімгерлік қызметті жандандыра түсуде басты назарда. Халықаралық тәжірибе негізінде әскерлердің тактикалық және атыс дайындығы үнемі жетілдіріліп отырады. Курсанттардың кәсіби деңгейін арттыру мақсатымен құрлық әскерлерінің әскери институтында оқуды аяқтаушы курсына арналған Сардар бақылау кешенді курсы ұйымдастырылды. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатымен алғаш рет облыс әкімдері мен олардың орынбасарларының жиындары өткізілді. Бұған дейін біз осындай жиынды әскери қауіпсіздік пен қорғаныс мәселелері бойынша министрлермен және парламент депутаттарымен өткізген болатынбыз. Елде 3000-ға жуық отандасымыз әскери оқу-жаттығу жиындарына шақыртылды. Олар кезінде отан алдындағы борышын өтеп, запасқа шыққан офицерлер. Енді жауынгерлер бір ай көлемінде әскери өмірдің қыр-сырын қайта меңгеріп, ұрыс жүргізудің заманауи тәсілдерін теория және практика жүзінде оқитын болады. Толығырақ тілші материалында. Майор мен лейтенанттар, бұлардың барлығы кезінде отан алдындағы борышын өтеп шыққандар. Қазір қолдарына қайта қару алып, казармада тұрып, ұрыс жүргізудің заманауи әдіс тәсілдерін меңгеріп жүр. Современное понимание, топография, научная дисциплина, предметом, который является подобное изучение местности. Данный офицер предназначен. Бұл офицерлер басқару органдарының жауынгерлері. Қажеттілік туындаған жағдайда барлығы да мобилизацияланып қойылған тапсырмаларды орындайды. Әскери қызметтегі жаңашылықтармен әрдайым танысып отыру үшін осындай жиындар ұйымдастырылып отыр. Елордадағы бұл оқу-жаттығу жиындарына 50 адам шақыртып алған. Барлығы да офицер шенінде. Дені университет қабырғаларындағы әскери кафедраны тамамдаған. Шақырылғандардың орташа жасы 26-27 аралығында. Мен оқу бітіргенде 2019 жылы бітірдім. Қазір 5 жылдан кейін мен әскери сборға шақырып тұр. Өз еркімен келдім. Негізінде қызық. Осындай сборлар негізі жиі-жиі болып тұрса, кафедрада оқыған балалар көбіне қалай біраз нәрселерді ұмытып қалады. Осындай сборлардан біраз нәрсені еске түсіріп, жаңа ағымда нетуге болады, үйреніп алуға болады. Айта кету керек, жиын барысында барлығы да қарулы күштердің толыққанды мүшесі болып есептеледі. Барлығына да тиісті киім-кешек, тамақ беріліп, медициналық қызмет көрсетіледі. Бұрынғы жұмыс орнында сақталады, яғни жалақылар да төленеді. Барлығының да жалақылары сақталады. Неге? Өйткені жиын аяқталғаннан кейін бұл офицерлер өздерінің бұрынғы жұмыс орындарына барады. Осы бір ай ішінде оларға орташа жалақы төленетін болады. Ал жұмыс істемейтіндерге ең төменгі айлық беріледі. Жалпы бұндай жиындар елде жылына бірнеше рет өткізіледі. Қатысушылардың да қатары артып жатыр. Командирлердің сөзінше бұндай оқу-жаттығулар жауынгерлерді әрдайым қалыпта ұстап тұру үшін қажет. Речуди 24 кезет. Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы сауда-саттық артады. Өткен жылы екі ел арасындағы тауар айналымы 4,14 миллиард ақш долларын құрады. Бұл туралы сауда және интеграция министрі Арман Жаққалиев пен Өзбекстанның инвестициялар өнеркәсіп және сауда министрі Лазиз Құдыратовтың кездесуінде айтылды. Тараптар Астанадағы басқосуда қазақ-өзбек сауда-экономикалық ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Айта кету керек, Өзбекстан Қазақстанның ірі сауда серіктестерінің бірі саналады. Өзбекстан біздің елге жеміс көкөніс өнімдерін жеткізіп отырған елдер арасында да көш бастап тұр. Қазақстанның Орталық Азия мен тауар айналымының 57%-дан астамын құрайды. Тараптар алдағы қыркүйек айында халыққа қызмет көрсету орталығы Орталық Азия индустриалдық аймағында жобалардың тұсаукесерін ұйымдастырмақ. Необходимость системного решения вопросов торговли поиск. Таяуарада екі ел арасындағы тауар айналымын 5 миллиард долларға дейін және орта мерзімді перспективада 10 миллиард долларға дейін ұлғайту жоспарда бар. Сонымен қатар күн тәртібіндегі сауда мәселелерін шешу және өсімнің жаңа нүктелерін табуға жет.
Атырау облысындағы теңіз Новороссийск мұнай құбырының 64-ші және 78-ші шақырымында балық қырылды. Куәгерлер осылай деп тиісті инспекцияға хабарласқан. Аймақтық экология департаменті зертханалық зерттеулер үшін судың сынамасын алды. Осылайша мамандар балықтың қырылу себебін суда оттегінің жетіспеушілігімен байланыстырып отыр. Қазіргі таңда жиналған мөңке балығы шабақтарының жалпы салмағы 127 килограммға жуықтайды. Енді қазір комиссияның қарау барысында алдын алған болжам бойынша мынау судың деңгейі төмен түсіп кетуіне байланысты оттегі жетіспеу деп болжап отыр. Енді атап өтетін болсақ, мына Сарыөзек каналға негізгі балық кірмейді. Бұл өткенде осы көктем кезінде төтенше жағдай кезінде мынау Жайық өзенін су тасып осы Сарыөзекке кіріп, содан балық шабақтар кіріп, сол шабақтары қалып қойған. Осы балықтарды құтқару және өлген балықтарды жинап, санитарлық талаптарға сай жойылатын болады. Елімізде балық өңдеумен айналысатын 72 кәсіпорынның 18-і өнімін Еуропалық одаққа экспорттайды. Жыл басынан бері 8,5 мың тонна өнім жөнелтілді, ал былтырғы көрсеткіш 25 мың тоннадан асқан. Сала министрі Айдарбек Сапардың айтуынша, мемлекеттік тапсырыс шеңберінде балықтың бағалы түрлерінің 54,8 миллион дана шабақтарын өсіру және табиғи су айдындарына шығару көзделіп отыр. Ал жеке шаруашылықтар резервтік су айдындарына 4 миллионға жуық тұқым түрін шығарады. Министр 2030 жылға дейінгі бағдарлама қабылданғанына қарамастан, сала серпінді дамып жатқан жоқ. Нысаналы индикаторларға қол жеткізу үшін жұмысты күшейте түсу керек деді. Елде жыл басынан бері 1200-ден астам ауыл жоғары жылдамдықты интернетке қосылды. Байланыс инфрақұрылымын дамыту жұмыстарының аясында 20-нан астам оптикалық талшықты желілер тартылды. Соның арқасында 3,7 мың мемлекеттік органдар мен бюджеттік мекемелер кең жолақты интернетке қол жеткізді. Сондай-ақ технологиялық жаңғырту жұмыстары шеңберінде 20 қалада 918 базалық станциясы бар 5G желісі іске қосылды. Елде электронды үкіметті дамыту жұмыстары қарқын алып, бірінші жарты жылдықта 35 миллион мемлекеттік қызмет электронды түрде көрсетілген. Шымкентте 5 шағын аудан талшықты оптикалық интернетпен қамтылды. Қала іргесіндегі Наурыз, Самал 2, Асар 2 кең жолақты желіні тарту үшін антенна мачталық құрылғы орнатылып, базалық станция іске қосылды. Нәтижесінде 5000-нан аса абонент жоғары жылдамдықтағы интернет желісіне қосылды. Байланыс операторымен келісім шартқа отырғандарға интернет тегін орнатылады. Жобаны іске асыру үшін қалалық цифрландыру басқармасының өкілдері 6 инвестормен меморандумға қол қойды. Сондықтан орталықтан шалғай аумақтарға интернет жеткізу компания сетінен жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар аймақтағы 147 білім беру ұйымында интернет жылдамдығы секундына 150 мегабитке дейін жоғарылады. Биыл тағы 15 тұрғын үй алабына интернет желісін тарту жоспарланып отыр. Провайдерлерді инвестор ретінде атап, меморандум түзіп, өздерінің жеке есептерінің негізінде сол уақытта дүние, яғни мемлекеттік бюджеттен, жергілікті бюджеттен ешқандай қаржы бөлінбеген. Біз әртүрлі осы жер телімдерін рәсімдеу, мына инфраструктуралық мәселелер бойынша қолдау жұмыстарын жүзеге асырамыз. Бұл өзінің тиімділігін беруде, қазір көріп отырғанда, мысалы 50-ден астам тұрғын алаптар оптикалық интернет қамтамасыз етіп отыр. Ақпараттар легі осындай, сау саламатта болыңыздар.